алып жатыр. Ой, қызым, не болды? Тып-тыныш отыр ғой. Ой, жаным сол. Папаң келсе болды, өтірік жақсы қыз болып қаласың, е? Өйткені мен папаның қызымын. Сен сөйлей аласың ба не? Я сөйлей алам. Қара қызым сөйлеп жатыр. Шын айтам, жаңа ғана сөйлеп жатқан. Прикол ұстай бермеш. Қара қызымыз не деп жатыр? Той, мен уақытым жоқ, жұмыс істеу керек маған. Жоқ, шын айтам, жаңа ғана биді айырып жатқан. Әй қыз, неге папаңның көзінше мен жынтығып тұрсың, а? Қаз папаңды шақырам, сөйлей ұқтың ба? Давай шақыр. Как раз папа кеткен кезде сен маған мультик қосып, өзің тикток қарап жататынды айтайын. Ей қызым, не болды? Қалжыңдаймын ғой. Саған өзіңе бірдеңе керек емес пе? Маған көп көйлектер, сосын кукла Барби керек. А еще біздің үйде интернет мүлдем ұстамайды. Мультиктар үнемі қатып қалады, көру мүмкін емес. Сонда папа PlayStation'ды да сағаттап ойнаса да, ал сіз Гуля тәтемен қанша сөйлессеңіз де бәріне интернет жетеді. Оның үстінде сыйлыққа смартфон да береді. Все, жарайды қызым, қостырамын. Саған синий трактор қосып берейін ба? Ту қойшы, одан да драма көрейікші. Бүгін сенің жұмыстағы бірінші күнің. Дұрыстап істе жұмысыңды. Мә балам, қарның аш қалмады ма, жей ғой. Ойбай, сіз кімсіз? Мен бұл баланың мамасымын, өзі 40 жылда бірінші рет жұмысқа шығып тұрды, ұстап қараңыздар, е. И жаным байқап жүр. Саған чай, кофе керек емес па? Маған кофе. Қайдағы кофе? Клиент кетті, бар сатсашы, не істеп отырсың? Бізде Едон кезетте, бізде Едонда, бізде... айтсаңшы, бізде 10 теңгеден бастап 6000 теңгеге дейін 2000 түрлі тауары бар деп. Я, сондай. Айтсаңшы, біздегі тауарлық Қытайдың сайттарынан да арзан десеш? Я, Қытайдан да арзан, я. Айтсаңшы, дұстап! Мама! Кім дейсің? Лаға маған ұрысты. Дұрыс сата алмай жатса не істеймін енді? Немеге ұрсасың? Ол әлі кішкентай ғой, енді ғана үйреніп жүр. Жаным балапаным менің, қошақаным менің, қотанайым менің. Болды, кеттік мына жерден. Енді бұл жерде бұл жұмыс істемейді. Ужас, кеттік. Фаясы мамасын балалары надоел бар ғой. Пап мен точно өлтіреді. Қанша бал алдың? 40. 140 бал алдым. Балам, мен саған көрімдік керек емес еді ғой. Алла, Сәбит! Қорадағы біздің 3 қойымыз баған сол, үшеуін де сой. Жоқ, папа, керек емес. Сосын бар ғой, ауылдастарға айт, бізді үйге келсін, той жасаймыз. Баламыз 140 бал алды. Ал қонақтар, ауыстыңдер. Балам берген. Ал қонақтар, бүгін біздің үйде қуаныш, біздің ұлымыз үмітімізді ақтап, ендідан 140 бал алды. 11 жыл бойы осыны оқытамыз деп, базарда грузчик болдым, құрылыста істедім. Өзім Жигулиімді сатып, ұлым, сен 140 бал алды деп, саған машина алдым. Жоқ, папа, қажет емес, не үшін өйтіп алып жатсыңдар? Сосын сен 140 бал алды деп, ауылдағы малдың бәрін сатамыз. Үйді сатамыз да саған қаладан ноп-новый үй алып. Той, папа, өт алған жоқпын мен, құлап қалдым ентідан. 40 бал алдым мен, проходойды алған жоқпын даже. Үміттеріңізді ақтаған жоқпын. Жарайды, өтпесең ентідан. Енті мен өмір біткен жоқ қой. Қорқпа, Турцияда оқисың. Рахмет, папа, мама. Бірақ оған дейін сен бала, плотта таяқ жейсің. 40 бал берейлі әкейін басы. Мен 3 жыл жұмыс істеп ақша жинап сізге жаңа көлік алдым. Бопты. Мама саған сыйлық, сен суретін салдым. Балам, мынау менің өмірімдегі ең керемет сыйлық. WhatsApp статусыма сап қояйын. Әй қыз, не шаң мынау? Мама, Арманның бөлмесіне қарасаңшы. Ол сен қыз, жина бөлмеңді. Еще Арманның да бөлмесін жинай сал. Аяғын тартшы. Осыны да қосып жинап ал. Мама, жода жаман ауырып тұрмын, температурам еще 40 градус. Төт бит, өлмейсің. Ойбай балам, температура көтеріліп кетті ма? Не болып кетті? Скорый сақын сен қыз. Мама, қарным ашып тұр. Қарның ашты? Міне балам, сен сүйікті жасты өнерім жей ғой. Әй қыз, басымды ауыртпай. Қарның ашса бар, өзің тамақ істе. Болды, мен мына үйден көшем. Ақыры ұлыңызды қаттыра жақсы көреді екенсіз. Жоқ қызым, тоқта. Как раз кетіп бара жатсаң, ана мусорды ала кетші. Қарындас, танысайық та, қайда барасын, апарып тастайын. Я, давай танысайық. Обычно үйт қыздар таныспаушы еді негізі. Жаңа тегін апарып тастайын деп айттыңыз ба? Я апарып тастайын, сенікі алыс емес шығар, я? Жоқ, алыс емес. Мына Қапшағайдан ары Барса келмес деген ауыл бар. Сол жердегі Жеркөтова 83. Қарындас, біз жетіп қалдық па? Я, уже жетіп қалдық. 4 сағат қалды. 4 сағат? Машинаңыз қандай күшті? Енді бұл Chevrolet Cobalt қой.
навигация істемей қалды ғой. Мен сыртқа шығып келейін, иә? Не үшін айтым апарып тастайын жердің бір жеріне. Хорошо, что Chevrolet Cobalt жолсыз жерлермен жақсы жүреді. Не істейді ұстамайды. Ағай, жүрейік, таңға дейін жетіп қалу керекпіз. Иә, кеттік. Қарындас, біз бір таяп қалған шығармыз, жақындап қалдық қой, примерно, иә? Я, азақ қалды. 10 километр жүреміз, осы орманнан өтеміз, одан кейін зират, одан кейін сай, сол сайда мен тұрамын. Қарындас, енді үйіңе дейін жеткізіп тастадым ғой. Может, телефон номерін қалдырасың? Жоқ, аға, мен номерімді ешкімге бере алмаймын. Тем более мен жігітім бар. Әне тұр. Бақытты болыңдар. Рахмет, сау болыңыз. Сау бол. Туй, не үшін әкелді жердің бір жеріне. Осы уақытша таксовать етіп жүретін адамын ғой. Туй. Хорошо, что Chevrolet Cobalt'ым бар. Далада қалдырмайды. Сен өзің қай жылғы боласың? 2008. 2008? Телефонда қанша процент зарядка бар? 67. Жоқ, керек емес, айтпашы. Пожалуйста, айтпашы. 87, е. Жүрме, қой, керек емес. Түсіреміз. Кеттік. Не болды? Мен сен сияқты жас емеспін ғой, түсірмей қойшы, белімде грыжа бар менің. Жүрме, сен қайда бару керек екенін білем. Біз қайдамыз? Жүр, кеттік, менің апатам ылғи осы деймін деді. Жан, сен сүйікті түсің қандай? Сары. Сары? Менің подругам Камиланың сүйікті түсі сары, а менікі көк. Значит, екеулерінің араларында бірдеңе бар, я? Я вам не мешаю? Типа адамында шегі жоқ, шегі бар деп ойлайсың ба? Қазір осы мен видеозапись жазып жатырмын. И осы көмек керек па? Жоқ, керек емес, рахмет. О, доптар бар екен, Бізге доптар керек па? Бізде ойыншықтардың түр-түрі бар. Маған консультант керек емес, айттым ғой сізге. Сізге осындай ойыншық керек па? Керемет таңдау. Той, шошытпаңызшы мені. Өтініш, мен мазаламай бермеңізші. Мен сізге жай ғана көмектескім келген. Маған сізді көмегіңіз керек емес. Жарайды. Адам не ұрса тиіп. Кешіріңіз, мынау қанша? Бұл Бауабектің өздері шығарған ойыншықтары бізде түрлі. Амнан бағасы қанша? Кешіріңіз. Мен өзімнің сүйікті клиентімді обслуживать етіп жатқанда маған мешать етпеңізші. Сізге консультант керек емес еді ғой? Жүріңіз ар жаққа. Мынан бағасы керек еді. Тоқтаңыз. Мен қателестім. Сізді бар кезіңізде бағаламадым. Сіз маған қатты керек екенсіз. Өтініш, маған көмектесіп жібересіз бе? Негізі сізге қандай ойыншықтар керек еді? Мен өзіме садик ашып жатқам ғой, маған көп ойыншықтар керек. Садикке қажет заттар керек. Сіздерде сатыла ма? Жүріңіз артымнан. Осының барлығын біздің Балубектен таба аласыз. Рахмет, сіз менің өмірімдегі ең керемет консультантсыз. Мынау немен шашылып жатыр? Кешіріңізші, біз ақшаны тым көп тауып қойып, біз жинап үлгермей жатырмыз. Айжан, мен бизнесім қалай жүріп жатыр? Керемет, сіз ұйықтап жатқан кезде $1 миллион табыс таптық. Айжан, ертең $2 миллион табындашы, өзіме тағы бір яқтылайын деп едім. Болды, тамақ ішпей демалмай таңға дейін жұмыс істей береміз ғой. Сендерге зарплата керек емес қой, Жоқ, керек емес, біз сауап үшін жұмыс істейміз. Сауда ету жақсы жүріп жатыр ма? Ой, керемет, тауарларымыз ешқандай таргет рекламасыз, өзімен өзі өтіп жатыр. Енді бизнестегі сондай оңай ғой. Арман мырза, сіз гольфқа барып ойнай кетсеңізші, біз өзіміз жұмыс жасай береміз. Мен онда Мальдив аралдарына бар демалып келейін, сендер мен сияқты істей бересіңдер ғой, Ой, демалыңыз, біз жұмыс істей береміз. Бізге сіз бай болсаңыз болды. Арман мырза. Қайда менің $1 миллион? Қайдағы $1 миллион? Налоговый келіп тұр, барлығын тексереміз дейді. Одан кейін аренда төлеу керек. Сосын мен зарплатамды салып жіберіңізші уже. Не ғой, Айжан, сен 500 теңге бар ма? Бегун алып жейін деп едім. Жан, что-то қарным ашып тұр. Кіммен сөйлесіп жатсың? Аға, ешкім мен. Әкеші телефонды кәне. Телефоным өшіп қалды. Сонда өшіп қалған телефонмен сөйлесіп отырсың ба? Что-то подозрительно. Сен боянып ғой. Бір жерге барайын деп жатсың ба не? Иә, подружкам Сабинамен кездесейін деп жатқам ғой. Қайсы Сабина, группаласыңмен ба? Иә. Өтірік айтпа. Сабинамен қазір мен свиданияға барайын деп жатырмын. Сен кіммен кездесейін деп жатсың, Мынау осы несі? Донер заказ бергенсің ба не? Иә, аға, сізге заказ бердім. Жек көріңізші, жас донер. Ішіне хат салып жіберіпті. Айжан, жаным, ас болсын, мен сені астында күтім. Сен телефоным өшіп жатыр деп едің ғой? Жоқ, ешкім. Кәне, бер телефоныңды. Жоқ. Лапан астыға түссеңші, свиданияға барайық. Сталдыңдар ма? Балапан, қазір мен түсем астына, ешқайда кетіп қалма. Қалайсың? Айжан деген сен ба? Суретте тұрың вообще басқандай ғой? Ой, ол менің жас кезімдегі фотом ғой. Жас кезім, сен сонда қай жылғысың? 5. 2005. 1995. Айтпақшы, сен атын кім еді, ұмытып қалдым. Арман есімім. Арман. А? Арман. Қанат? Арман деп айтам, Арман. Азамат.
Ей, мақсат, талғат, серік, сәбетхан, ей, арман, мен фотоға түсірші қане, статусқа тақ қоям. Бірақ сен мені кәрі деп ойлама, мен әлі жаспын. бәрі дұрыс па? Жедел сақырайын ба? Ой, түсті ме? Түсті. Негізі бар ғой, бір романтичный жерге бару керек еді. Жүр, мен сені бір күшті романтичный жерге апарам. Романтичный жер деген осы ма? Ой, екеуміз қазір полный чекап өтеміз, жүр. Жақшы, бүгінгі образың қалай? Бүгін кластастардың 40 жылдық кездесуі, соған барам. Ай, тоқташы, мен кемпірлермен келісе алмайды екен. Пока. Мен кәрі емеспін ғой. О, пенсия түсті. Күйеу бала, сәлем бердік қайната. Не болды? Саған әкең тамақ істеуді үйретпеген бе? Не мына тамағың? Қазір дұрыстап істейме, кешіріңіз, е. Не бәлем мына шайларың? Түф, мына күйеу бала әлі күнге шай қоюды білмей ма? Қанша рет айтамын, енеңе қою қып құясың деп. Кетті, сөз көтер алмайды. Бір дұрыс сұрақ күйеу бала табылмады ма, қызым? Мені сендер не бұл үйге құл қылып алдыңдар ма? Еще маған бала неге қайта айтам, маған ұрса береді? Өзі таңнан кешке жұмыс істейсің, мені осы үйге қамап қойдың, 4 қабырғаға. Қойшы еркек, ата енеге қызмет ету әрбір еркектің міндеті. Bir жыл шыдаш, одан кейін бұйырса бөлек шығамыз. Сен 1 жыл бұрын сөйтіп айтқансың. Ей, күйеу бала, сәлем бердік қайната. Осымен үйдегі сынып, бұзылып тұрған заттардың барлығын жөндеп шығатын бол. Ойбай, енді мен еркек болып ауыр жұмыс істеймін ба? Қызыңызға неге айтпайсыз? Ей, біздің қызымыз күні бойы жұмыс істейді, уақыты жоқ. Өзің бір істеп көмектесіп жүрсеңші. Кетті әне. Ту, папа мені алып кеттіңдерші, мен әбден шаршадым мына жақта. Ой, бала, мен бүкіл еркектің өмірі сондай енді, не істейсің? Үндеме, оларды үндемей жеңесің. Айттық қой саған, барған жерге тастай батып судай сің деп. Еще қайнатаның көзінше маған қайта звондай бермей ұят болады. Жам, көмек керек па? Аха, онда картошканы арши берші. Картошка қайда? Холодильниктен. Холодильник қайда? Әне тұр ғой. Мынау холодильник па? Жоқ, анау ақ холодильник. Аха, картошка қайда көрінбейді ғой. Бірінші ашсаңшы. Мынау картошка ма? Иә, Бұны қалай аршиды енді? пышақпен. Пышақ қайда? Қасық вилка тұрған жерде. А олар қай жерде тұр? Міне тұр ғой. Оның бірінші қабығын аршу керек, жан. А оны қалай аршиды оны? Қош, не қыласың әйелдің жұмысын? Сен одан дана сынып тұрған орындықты жөндеші, иә? Қайсысы орындық? Әне тұр ғой. Мынау ма сынып қалған? Иә. А бұны жөндеу керек иә енді? Иә. Қалай жөндеймін мен оны? Жабыстыру керек. Немен жабыстырамын мен оны? Астына клей бар ғой, сонымен жабыстырасың. Осымен жабыстырам ба? Деп алдың ғой, сонымен жабыстыр. Қалай жабыстырамын енді мен бұны? Жарайды, жан. Картошканы арши берші, өзім жабыстыра салам, жарай ма? Все, картошканы аршыдым жан. Той өзі, істесең дұрыстап істеші. Ой, саған көмектессең де жақпайды екенсің. Не болды соғышама ұрысып? Қойшы болды, істемеймін, өзің істей бер.